Отандық нарықта 1975 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатқан қайнар зауытында бүгінде 800 мыңнан астам адам білексіваны жұмыс істейді. Олар тәулігіне 10 мың дана аккумулятор шығарады. Батареялардың бөлшектерін құюдан бастап, дайын өнімді құрастыруға дейінгі барлық өндірістік цикл зауыттың өзінде жасалады. Дайын өнімдер жеңіл және жүк көліктеріне, сондай-ақ ауыл шаруашылығына қажетті әрі әскери техникаларда қолданылады. Бүгінде кәсіпорында аккумулятор батареяларының 73 түрінен астамы өндіріледі. Стали выпускаться аккумуляторы для... Қорғаныс министрлік үшін арнайы аккумуляторлар шығара бастадық. Сондағы еуропалық, азиялық үлгідегі әр түрлі өлшемдегі батареяларды да өндірудеміз. Зауыт алғаш құрылғанда шикізатын, бөлшектерін басқа жақтан әкелетінбіз. Қазір барлығын өзіміз өндіреміз. Ескі аккумуляторларды бөлшектеп, шикізат қайналдырып, оларды қайта пайдаға жаратамыз. Кеңес уақытында салынған зауыт 90-шы жылдары тұралап қиын жолдан өтті. Дегенмен әр жылдары мемлекет тарапынан жасалынған қолдау өнімнің бәсекелестігін арттыра түсті. Түркия, Қытай, Италия, ақш сынды алпауыт елдерден автоматтандырылған жаңа жабдықтар әкелінді. Осының өзі кәсіпорын жұмысын жандандыруға оң әсерін тигізді. Мәселен, 2013 жылы қайнар зауытына технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік қолдау көрсетеді. Олар қайтарымсыз негізде жабдық алуға 2 бірдей инновациялық грант бөлген екен. Соның арқасында зауыттың өндіріс көлемі артқан. Кәсіпорынға аккумулятор батареяларын құрастыруға арналған қондырғалы үшін біздің тарапымыздан 2 грант бөлінді. Құрылғының құны 488 миллион теңге болды. Оның тең жартысын біздің агенттік арқылы мемлекет төледі. Жаңа қондырғы өз нәтижесін берді десек болады. Мәселен, 2013 жылы 600 мың дана аккумулятор өндірілген болса, биылғы жылдың 9 айының өзінде 2 миллион 300 мың батарея шығарылды. Аккумулятор батареяларын барлық халықаралық стандарттарға сай, сапалы етіп өндіретін кәсіпорын биылғы 9 айдың өзінде 20 миллиард теңгеден астам табыс тауыпты. Оның 11 миллиард теңгесі шетелге экспортталған өнімнен келген. Сәйкесінше бюджетке де салық түсімдерін ұлғайтпақ. Бүгінде қайнар зауытының Қазақстан мен ТМД елдерінің нарығын қамтуға қауқары бар. Тұтынушылар арасында Польша, Балтық жағалауы, Иран, Еуропа мен Африка елдері бар. Кәсіпорын шығаратын аккумуляторларға тек ел аумағында ғана емес, алыс жақын шетелдерде де күн санап сұраныс артып отыр екен. Сондықтан зауыт биыл 2,5 миллион дана аккумулятор шығаруды көздесе, алдағы 5 жылда өндіріс көлемін 8 миллионға жеткізуді қолға алмақ. Айдана Мейрамбайқызы, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.